Бәріңізге ассалауму алейкум. 40 жастан асқан адамдар мына тағамды жиі жегені дұрыс. Жасыңыз 40-тан асты ма? Олай болса, сізге қалай тамақтану керектігін біліп жүріңіз. 40-тан асқан әйелдердің ағзасында бір шама өзгерістер орын алады. Мысалы, етеккір үзілісі, гормондардың азаюысында кейбір нәрселер мазалайды. Мұның барлығы денсаулыққа да, сымбатты сақтауға да кересерін тигізеді. Міне, осындай жағдайда 40 жастан асқандарға қандай тағамдар ұсынылатынын біліп жүріңіз. Сымбатыңызды сақтау үшін. 40 жастан асқан әйелдер зат алмасу жүйесінің бұзылысынан артық салмақ жинайды. Кейбірі салмақ жоғалтуы да ғажап емес. Бұл тығырықтан шығу үшін денені шынықтыру керек. Сонда зат алмасу жүйесінің жұмысы қалыпқа келіп, бірнеше сағат бойы ағза калорияны жоятын болады. Ал жаңа жасушалардың жасалуы үшін ақуызға бай тағам жеу ұсынылады. Ең алдымен жұмыртқа. Жұмыртқаның бір порциясында 6 грамм ақуыз бен 1 грамм көмірсу бар. Қайнатылған немесе пияз бен қызана қосылып қуырылған жұмыртқадан осындай пайдалы заттарды алуға болады. Тауық еті. Тауық еті мен салат жапырақтары көк түсті көкөністерді, аспоршақ тұқымдастарын қосқан пайдалы. Сонда дәруменге бай тағам тәбетіңізді аша түседі. Майсыз сиыр еті. Қайнатылған, пісірілген сиыр еті оза уақыт бойы қарынның ашуына жол бермейді. Сонымен қатар, ақуыздың жеткілікті болуынан қан аздық туындамайды. Консервіленген тунец. Тунец балығын түскі немесе кешкі асқа пайдаланыңыз. Егер балықты дайындауға уақыт тапшы болса, консервіленген түрін алуға болады. Балыққа азырақ көкөніс пен лобия қосыңыз. Йогурт, қансыз және қоспасыз йогурт түрін таңдап алсаңыз, оның құрамы ақуыз бен көмір судан тұрады. Йогурттың дәмін кіргізу үшін жидектер мен жаңғақтарды қолданыңыз. Сонда таңғасқа не жемін деп ойланып отырмайсыз. Мұнда йогурт әйелдердің сымбаттылығын арттыра түседі. Сүйектеріңізді нығайту үшін қатты ірімшік. 100 грамм пармезан ірімшігінде 1184 миллиграмм кальций бар екен. Бұл бір күнге қажетті кальций мөлшерінен көп. Басқа ірімшік түрлерінде де ағзамызға қажетті кальций мен D дәрумені молынан табылады. Сарымсақ, ағзаға пайдалы сарымсақ инсульттан, қатерлі ісіктен сақтайды. Сол себепті де сарымсақты ыстық тағамдар мен тұздықтарға қосқан дұрыс. Ақжелкен. Аталмыш аскөктің 100 грамында 138 миллиграмм кальций бар. Бірақ ақжелкеннің пайдасы кальцийге бай құраммен шектелмейді. Оның құрамында С дәрумені жеткілікті. Әйел ағзасы үшін С дәрумені өте қажет. Ақжелкенді күн сайын салаттар мен тағамдарға қосуды ұмытпаңыз. Соя. Сояның құрамында да кальций мен ақуыздан бар. Оның 100 грамында 102 миллиграмм кальций, 16,6 грамм ақуыз бар. Алайда пайдалы екен деп сояны да көп тұтынуға болмайды. Аптасына 1-2 рет қана жеген жеткілікті. Арқан балық. Өте пайдалы арқан балық тек D дәруменіне ғана емес, кальцийге де бай. Оның 3-тен 1 бөлігінде 340 миллиграмм кальций бар. Арқан балық дәмді болғандықтан да оны көбірек жеуге тырысыңыз. Құрметті көрермендер, видеоны соңына дейін көргендеріңізге алғыс білдіреміз. Денсаулығыңыз мықты болып, ешқашан ауырмаңыздар.